бізге айту оңай. Бірақ оның семьясында қандай қиыншылық көріп жатқан ешкім білмейді. Оңай дүние емес, біліп алыңыздар. Сол отты ол өзі кешіп жатыр. Мысалы, ашты перец жеген адамға шыда, кішкене қалды ғой, мына шетін жей сал деп айту оңай. Бірақ жеген адам біледі. Мына басыңызға түспегеннен кейін сіз түсінбеуіңіз мүмкін, білмеуіңіз мүмкін. Еркектің де небір еркегі бар, әйелдің де небір әйелі бар. Баланың да небір баласы бар, ата-ананың да небір ата-анасы бар. Барлығына бірдей айту ол бізге оңай, айтуға оңай шындығында. Бірақ ол оттың ішінде, қанның ішінде, тердің ішінде өмір сүргендер бар. Мынаны киген адам ғана білет қандай қиыншылықта жүргенін. Орамал таққан қыздар ғана білет орамалдың қаншалықты ауыр нәрседен өтіп жатқанын. Сақалмен жүргендер ғана білет сақалдың қаншалық қиын екенін. Намаз оқығандар ғана білет намаздың қаншалықты қиыншылықпенен нәпсіні жеңумен келе жатқанын. Ол айтуға оңай, дегенге оңай жандар. Біреу іші жарылып ата-анасы туралы айтып жатса, ол жаман деген қыз емес ол. Ол жаман бала емес. Оның басындағы тағдыры біздің басымызда болғанда, сіз екеуміз қандай күйге кетер едік, оны Алла біледі. Біреулер ұрып өлтіріп қойғандар бар ата-анасын. Біз білмейміз оны. Түсінесіз бе? Жекеге дайрекке жазған кезде оқығанымда жағамды былай емес, былай ұстағым, жыртып тастағым келеді. Жан айқай бұл оңай дүние емес екен. Өте қиын, өте қиын. Ой, оңай ғой, не ол шыда, ол ата-анаң ғой деген оңай. Бірақ не бір ата-аналар бар, өзінің қызын өзін зорлаған әкелер бар. Соны шыдау кешіру керек па? Айтыңызшы. Етікпен тепкілеген әкелер бар қызын. Олды мейлі, ол да дұрыс емес, бірақ қызды тепкен әкелер бар. Сол қызға қалай айтам енді? Енді жалпыламада айтқанда айта береміз, кешіру керек, кешіріңдер деп айта береміз. Бірақ білесіз ба, ол қаншама от, қаншама қан, қаншама ұйықтамай жылаған түндер өткен оның басынан. Ол оңай дүние емес ол. Алла ынсап берсін деп дұға қылып отырайық. Мына тыңдап отырыңыз да, соны жазғанға қарап, Құдайға шүкір, менің семьям ондай емес. Альхамдулилля деп, соны ары қарай кемелдендіруге тырысайық. Біреуден үйренген жақсы болады. Иса пайғамбардың әкесі болмаған. Иса пайғамбардың әкесі болмағанда елдің бәрі сұрайды екен, сенің папаң жоқ, тәрбиені кім берді дегенде, мен біреуден үйрендім депті. Біреуден үйрендім депті. Біреудің басына қарап үйрендім депті.